Бір женіс, бір женіліс. Қазақстан жастар хоккей лигасының плей-офф ойындарында жергілікті Ястребой командасы осындай нәтиже көрсетті. Қос кездесудің қорытындысы туралы келесі бейнематериалда. Бірінші ойында қос команда да тең өнер көрсете білді. Тартысқа толы алғашқы кездесуде екі команда да көбірек шайба соғуға тырысып бақты. Бірінші болып, Ястребой ойыншылары қарсыластар қақпасынан саңылау тапса, арада өткен аз уақытта көкшетаулық Арлан командасының спортшылары есепті теңестіріп үлгерді. Алма кезек шабуылдар жанкүйерлердің делебесін қоздырып, ойын қыза түсті. Екі кезеңнен тұратын бірінші ойын нәтижесінде 5-3 есебімен оралдық хоккейшілер жеңіске жетті. Конечно, приятные. Ойындар өте тартысты өтті. Пандемияға байланысты бұған дейін кездесулер жанкүйерсіз өтсе, бұл жолы рұқсат етілгендіктен олардың қолдауын анық сезіндік. Сол үшін де рахмет айтамыз. Жастар хоккей лигасы атты Қазақстан Республикасы чемпионатында өнер көрсетіп жүрген Арлан мен Ястребой командаларына жеңіс ауадай қажет. Өйткені бұл жартылай финал ойындары болғандықтан жүлделі орындарға талас қыза түскен. Екінші ойында қонақтар шабуылды үдете түсті. Алғашқы минуттардан-ақ көкше арландары жергілікті команда қақпасына 3-1 шайба соғып алға ұмтылды. Жергілікті хоккейшілер болса бір ғана шайбамен жауап бере білді. Уақыт өте келе оралдық ойыншылар шабуылдарын үдету арқасында бірінен соң бірін 4 гол соқты. Есеп тең 6-6. Ойынның аяқталуына санаулы минуттар қалғанда қонақтар бір шайбы соғып жеңіс тойын тойлады. Қорытынды есеп 6-7 болды. Сегодня сыграли полностью командой. Оралды хоккейшілерімен өткен кезекті кездесу өте қызықты болды. Менің ойымша ойын тең дәрежеде өрбіді. Нәтижесін алдағы ойындар көрсетеді. Біз оралдық жанкүйерлердің қолдауына ризамыз. Ястребой командасы қарсы ойынды наурыздың 15-16 күндері өткізеді. Жартылай финалдан шығу үшін екі команданың бірінде 4 жеңіс болуы шарт. Ұлықпан Ереу, Алмас Әдиетов, Айдос Қайсымов, Ақжайық телеарнасы.